Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермен. Асыл арна телеарнасында балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта тамаша ойын сауық отауының әртісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мұхамеджан Мырзекеев. Ассалаумағалейкум, Мұха. Уәлейкум ассалам, Алматай. Қалыңыз қалай, аман есенсіз бе? Жақсы, шүкір деп Алла деп жүріп отырмыз. Енді әр адам өзінің туған жерін есіне алғанда тамсана есіне алып, сағынышпен жаңа әңгімесін айтады. Сіздің сахнада жүргеніңізге ширек ғасырдың астау дейме? 35 жылдан асты. 35 жылдан асты. Әртістің өмір баянын көп адамдар білмейді. Бұлай енді жаңағы естігені болмаса, бірақ соның балалық шағы қандай болды? Қай ауылда туды? Қай жерде дүниеге келді? Соны көп біле бермейді, содан бастасақ. Қай жақта дүниеге келдіңіз? Ауылдың аты қандай еді? Оңтүстік Қазақстан. Кентау қаласы. Мына Түркістан жақта, соның ар жағында Кентау деген бір 30 шақырым жерде шахтерлердің бір қаласы бар. Соның жанында бір кішкене ғана Байдыр деген поселкі бар. Шахтерлердің поселкісі. Сонда туып өскен? Поселке. Поселке. Ауыл. Ауыл ғой, поселкі дейді енді өзі. Кішкентай ғана ауыл. Е, кішкентай ғана бір. Мына таудың ішінде бір ем, мынадай. Ауыл көрінбейді ме? Талдан көрінбейді. Таудың ішінде ғой. Шахтерлердің қаласының қасында ғой. Үйде отбасы қанша адам болды? Әкеңіз қандай адам еді? Атам болды. Мен негізі атам мен әжемді қолдасқан. Оның кейін армиядан келгеннен кейін білдік қой, атамыз дүние салғаннан кейін әжеміз кеткеннен кейін барып, енді біреуге жалпақтау керек қой енді. Күн көру керек қой. Сондықтан жаңағы шешеміздің шешегенін біліп, әкеміздің әкегенін біліп, сөйтіп барып білдік қой оны. Қазір ондай жоқ қой менде, қазір білмеймін енді. Аға жеңгеде өстік өшім. Иә. Бір сөз айтқанда. Мына біздің бағдарламамызға өнер адамдар көп келеді. Соларды көбінесе сұраған кезде бірталайы сол шалмен кемпірдің қолында өскен. Ерке болып өскен, сізді үйдің үлкені болған шығар сонда? Жоқ, жоқ, менің үлкені ағам болды. 56 жылғы, одан кейін әпкем болды. Одан кейін мен негізі жетеу болдық. А, жетеу болдыңыз? Иә, 3 ұл, 4 қыз. Бәрі аман есен. Бәрі аман есен, дінамын. Тәуба. Енді атаның жаңағы шалмен кемпірдің қолында өскен балаларды мен айтып тұрмын, сәл еркелеу болады жаңағы. Әке шешесін өзің айтып отырғандай, әкенің атын, шешенің атын айтып жүрдің кішкене еркелеп. Бірақ сол ақсақалдар бізді өсірген кезде, тәрбиелеген кезде тек қана еркелете бермейді ғой. Сол атамыздың өзіңізге берген тәрбиесі, отырғызып қойып бір әңгімесі, бір неге неміз бір атқа мінгізіп үйретуі, бір аңға апаруы, сондай бір өзінің бір ерекшелігі болды ма ақсақалдың? Ерекшелігі болды. Менің атам негізі сол ауылдың имамы болды. Имамы болды. Жаңағы имам болғаннан кейін енді білесің ғой енді ол үйде қандай тәртіп болатынын. Біз мына дін жағында жүрдік. Бірақ оны кішкене көп не алмаймыз, жаңағы жан жаққа айтпаймыз, ой бер біз деп. Бізде жаңағыдай орыс айтқанда строго дінмен ғана жүрдік. Кейін ғой атамыздың өзі қайтқаннан кейін барып кішкене былай басқа бұзылып кеттік былай. Бірақ оны атамның енді несі мені влиянияси жаңағы тәрбиесі өте мықты болды. Құран жаттатқызды сол кезде бала кезімізде. Жаңағы жұма болса сол Кентаудың қасындағы Түркістан қала бар ғой, соған алып баратын тұғын мені. Ол кезде Түркістандағы анау мешіт тұғын, ол музей емес. Сол мешітке жұмаға алып баратын тұғын мені өзімен ертіп. Оның қасындағы анау монша бар, білесің өзің. Иә. Ол да істеп тұрған. Сол кезде? Иә, сол кезде бала кезімізде. Ол кейіннен ғой бір 73 ма 72 жылы ма ол жаңағы музей болып кетті, бәрін жауып тастады. Иә. Білмеймін сол атам. Сонда жұмаға сол Түркістан қалып баратын, иә? Иә, алып баратын, жұмаға алып баратын тұғын мені. Ертіп алып келді. Ақсақал керемет екен енді. Енді ол кезде расында да мысалы үшін жаңағы кеңес одағы кезі ғой енді. Дінді қуалап, ойбырмай осындай еді, мынандай еді деп жатқан заманда, партияның заманында оны жаңағы көп адамға айтпай, мысалы үшін оқуға түскен кезде менің атам иман еді, басқа еді деп мысалы үшін иман еді деп айтпайды тұғын да мысалы үшін. Қазір біз үшін ол мақтаныш. Мысалы үшін мен бір досым бар, бір мешітте имам. Екінші досым бар, наиб имам. Мен мақтанамын. Мен достарым осындай деп. Соны ол жұма болған кезде соның мешітіне барып отырсам, соның айтып отқанда сыртынан қарап отырып, уағыз айтып жатқан кезде өзім мақтанып отырмын. Ішімнен мақтанып отырмын. Мен маңайға айтпайсың ғой, бірақ өзім сондай, ә, осындай адаммен дос болып жүрмін деп. А сен сондай ақсақалдың ұрпағысың. Енді яғни сіздің үйіңізде жаңағы 5 вақыт намаз оқылып, ораза ұстап тұрды. Сонда өзі сен кішкентай кезің ораза
Ой, мен саған соны айтайын. Мен кішкентай кезімде ораза тұттым. Енді жаңа атам айттым, имам болды дедім ғой. Сол кезде таңғы сағат 3:30-4:00 тұрғызып алады. Аха. Баласың, неше десің? Баламын ғой, ол кезде мен енді 7 жасар ба, 10 жасарым ба, тұрғызып алады. Сәресін береді маған. Мхм. Сәре атам екеуміз сәре ішеміз. Ол кезде талқан деген болды. Майға не қылған? Сөк кетті мен үшін. Сөк. Сол талқанды екеуміз жеп аламыз, жақсы тұрып. Одан кейін жатамыз, ұйықтаймыз. Таңғы кешке дейін жүреміз. Ол кезде баламыз ғой, ол кезде ойнап кетеміз, ештеңе ойнамаймыз. Енді шай ішеміз, су ішеміз, ішкізбейді. Сол қолымда жетектеп жүреді, мен қадағалап жүреді жаңағы. Кешке сол жаңағы не ауызашар кезде, ол кездің ауызашар қазіргі дейміз. Сол ауылдың шалдары, кемпірлері жиналады. Кемпірлер бөлек отырады, шалдар бөлек отырады. Сонда сол шалдар таңға дейін отыратындығын, ұйықтамай, сәреге дейін. Әңгіме айтып, қисса айтып, епостарды айтып, батылдар жырын айтып, сөйтіп отыратындығын. Әттең сол кезде мен магнитофон болмады, сол кезде жазып алуым керек солардың әңгімелерін. Керемет әңгімелер болды ғой ол кезде. Балалық шаққа көз тастасақ, әттең ай, әттең деген сөздер жиі айтылады. Әттең ай, сол кезде бүйтпедім бе, әттең ай деп. Сіз сол енді бала болғаннан кейін балаңыз шала дейді, ақсақалды бір өкпелетіп алған кездеріңіз болған жоқ? Ой, талай өкпелеттік қой. Талай тыңдамаған кезіміз болды. Тыңдамай кетіп қалғаннан шөбөру керек, малды қарау керек. Бізде мал көп болды. Жылқы да болды, сиыр да болды. Енді қойдың санын білмеймін енді. Соны қойдың кезегіне шығамыз. Ең жек көрем сол қойдың кезегі тұғын. Енді өзімнің балам болған кезде мен. Таңғы сағат 6-та кетесің малды бағып. Кешкі жақын жаңа неге кетесің, ауылға кетесің. Ең жек көрем сол малдың кезегі. Соны күтеміз. Олар бір 15 күнде ме, 16 күнде қайтадан алып келеді жаңа кезек деген. Соны бір күні мен сол малдың кезегіне шықпай қойған кезім болды. Ай бір таяқ жегенім болды атамнан. Ол кезде анау немен қазіргі сияқты ұрсысып қоймайды. Ол кәдімгі шыбық бенен кәдімгі сабайтын тұғын мен. Жоқ, атамыз жақсы екен оны сабап тұрса. Е, сабады ғой. Талай. Кейбіреулер, кейбір ақсақалдар немерем, немерем деп әсіресе қазіргі кезде баласына тәрбие берудің орнына қоя бере салады ғой жаңа. Ойбай, осы мен немереме тиіспеңдер, ой бүйтпеңдер, сүйтпеңдер. Өзі қатаң кетеді ғой бәрі. Енді жаңа өзің айтқандай кезекке шықпай қойған, ренжіткен кездерің болған екен. Қанша жасың сенің нешеде болғанда атамыз дүниеден қайтты? Мен атам қазір айтайын 14 жасында қайтыс болды. Сіз енді өнерге әлі бара қоймаған кезде екен ғой? Қаяқтан? Ал енді 74 жылы қайтыс болды. Иә. Ауылда жаңа айтып отырсыз, ақсақалдардың бәрі жиналып ораза тұтып жаңағы наурызды кезінде тойлап бәрі бірге сөйтіп жүрген енді. Наурыз деген Алматы. Иә. Бізде жаңағы қатаң түрде жүргізеді. Ол бізде білмеймін ол кезде мен мына жақта мына Алматыға келген кезде білдім ота наурыз өткізбейтінін өзім таң қалдым мынау наурыз қайда көже қайда деп сол 80 жылдың аяғында келген кезде ал біздің ауылда ол 22 наурызды күтпей бір 16-17 наурыз басталған кезде әжелеріміз көшеге шығып дайындалатын тұғын тары жаңағы жүгеріні үгіттеп мынандай келі дейді ғой келімені бізде сол келіні ұстатып қойдық былай орып бәрін дайындайтынбыз 22 наурыз басталған күні бәріміз ауылды жаңағы көше шетіндіміз бірімізбен біріміз кіріп жаңағы керемет тұғын біздің ауылда білмеймін ғой кейіннен байқадым алматыға келсем ондай жоқ екен 89 жылы келгенде жоқ тұғын ондай 85 жылы келгенде бір жоқ тұғын ондай 90 жылдан басталып өзі ақырындап ақырындап өзі жыбырлай бастады ғой наурыз ауылы енді қойыншылар аға бала болғанбыз бәріміз иә талай тірлік қызық болып бірақ енді балалық шақтың көп нәрсесі еске алсақ ойындарымыз сіз енді қай ойыннан шебер едіңіз кішкентай кезіңізде ой бала біздің кезіміздегі ойын бар жағына асық қой асық қыстың күні далаға шықпайсың қар деген ол кезде білмеймін қазіргі қар қарлық қазір қар көрмейміз біздің кезімізде қар деген белі бардан болатын таңертең тұрсаң мына қар есікті әрең ашатын тұғымыз шымкентте иә сондай иә таудың етегінде ғой біз енді тау иә иә дұрыс қар қалың болды ғой белі бардан сол кезде біз қыста мектепке бармайтын кезде таңертең кішкене асық ойнаймыз қанталапай деген ойын болған асықты шашып жібересің ана қызыл асық не болып тұра қалса алшысына түссе бәтті талапай болады ал жазда енді аттарын ұмытып қалдым мен ойындарды қандай ойындар ана біріміз бәріміз тоңқайып тұрып аламыз бір бірін секіріп мінуші едік қой артымызға сонда оны 5-6 метр жерге сүйреп апаратын тұғымыз бізде көгезек дейтін ол ғой сондай бір оның андай бір жерге андай бір тақта қойып оның үстіне бір ағаштарды қойып басып қалғанда шашылады ғой сонда бір ойын бар тұғын соны әсіресе бізді көбінайтын біз соғыс енді соғыс киносын көрсе күндізінде көрсетесіз ол кезде соғыс кино деген бір керемет кинолар болушы еді ғой ана
менің кезімде бір кино басталды. Бандарчуктың киносы. Битва за Берлин деген бір Великая Отечественная война деген бір кино. Сол сериал ғой кезде. Енді сол кешкі сағат 8 болды. Сол кезде как раз мал келетін тұғын. Үйде жетіп аламыз. Сол кезек-кезек малды жаңағы әжемізге, шешемізге сауды ғой. Сол кезде ешкінің басын ұстап тұру керек. Сол кезде сол күні кино басталған күні менің кезең келіп қалды. Ана киноға қатты қызығам. Ешкі де тұрмайды бас. Ешкі де тұрмайды. Далада бол. Сонымен әжеме, әже, ана ешкіні дамай мына неге терезеге жақындатып қойып, көрекшіден, терезеден көріп қой киноны. Сонда жаңағы ешкіні қысып қой басын. Қысып қойғанда киноны мен терезеден қарап отырмын, киноны көріп отырмын. Сол кезде көзіме жас шығып жатады. Ана киноны көремедім ау деп жаңағы. Әже мынан сауып жатады далада. Міне. Сонда сол кішкентай кезіңізден өнерге қарай жылжыдыңыз ғой. Ой, Алматы мен сайда мен негізі 4-ші класстан бастап немістерді ойнадым ғой. Немістерді? Мен немісті ойнау негізі балалық шақ. Мектепте бір ғой. Ылғи маған немістің рөлін береді. Мүмкін е, түріңіз соған келетін шығар мүмкін немізге. Мен жаңа өзің айттың да, түріңе қарасам орысқа ұқсайсың деп. Иә, орысқа ұқсайсың. Сап-сары болдым мен. Сап-сары болдың ғой. Сап-сары болдым. Бәсе, сүретіңе қарап отырсаң, сап-сары орыс баласысың ғой кішкентай кезде. Енді оған немісті бермегенде кімге немісті? Сахнада сол жерде тоғышма кезінде сол немістердің рөлін беріп қояды. Содан кейін келе-келе гитлерден бірақ шыққаннан кесіз ғой. Иә, соны өзім де. Мысалы, үйде бір кино болады, кеше бір кино көресің ғой. Ертесіне таңертең балаларын бәрін жинап алып, есіктің алдында дуордағы балалар, дуор емес, ол ауыл ғой, ауылда. Мен өзім ауылдың шетінде тұрдым, соның кішкене жүргенің ары қарай жар. Жар болғанда 4-5 метр ғой. Сол жаңағы балаларды анау жардың астына отырғызып қойдым, мен жардың төбесіне тұрып, балаларға кино, кешегі болған киноны мен ойнап беретін тұғым. Жалғызым. Бүкіл актер алдында театрда сияқты, бүткіл киноның бәрін сол өзім ойнап беремін. Өзім құлайдым, қайта тұрып, қайта шығып, неге? Балалар отырады қарап. Иә, балалар отырады, шопалақтар, шабалақтар бәрін. Сондай болғанын. Мұны сол жерде сол кезде шығармын, актер болатын белгілі болған. Не мынау өмірдегі үлкен-үлкен тұлғалар сол кішкентай кезінен басталып, жаңағы сол кейін қандай адам болады, соған дайындала бастайды екен ғой. Сіздің әңгімеңізге қарасақ. Мектепте қалай оқыдыңыз? Қандай оқушы болдыңыз? Ұстаздарыңыз қандай еді? Есіңізде ме? Біздің Тыныс апай деген болды. Тыныс апай ол кісі бір кеше қырқылтта кездестік. Керемет кісі. Әлі сол күйі. Өзі сондай бір салмақты, ешкімге айғайламайтын, мықты жақсы түсіндіретін тұғын, біздің класс жетекшісі сондай болды. Керемет кісі болды ол. Қазақи тәрбие сондай. Енді мектеп кезінде бала болғаннан кейін тентектік көп болады ғой. Ал енді әртіс болайын деп дайындалып жүрген балалар ол. Олар енді неше түрлі қызыққа ілінеді. Бір қызық оқиғаларыңыз бар ма мектепте жүрген? Бар, бар, бар. Енді айтайын саған. Біреуін айтайын енді. Оны айтатын көп. Мен бала кезімде мына біздің ауылда айттым саған, ауылда тұрдық деп. Иә. Қаланың шетінде бір 3 шақырым жерде. Сонда қаладан нелер келеді? Енді осы кезде айтуға болады енді. Қаладан мусор келеді. Мусор? Машина, мусор. Кәдімгі қаланың мусоровоздар бар ғой. Қоқыс келеді. Қоқыс, қоқыстар. Сонда ана біздің қала мен біздің ауылдың ортасында мына үлкен тау бар. Соған әкеп төгеді. Біз сол ауылдың балалары келіп қаланың несін жаңағы мусорын келіп отырамыз деп шоқап, бәрін қатар-қатар отырамыз. Қашан төгіп болады деп. Ана кісі ойыншықтар бар ғой. Не бір автоматтар бар, не бір машиналар бар. Ана мусор төгіп болады, соны кетеді. Біз жаңағы сол кезде бомжыны сол кезде бастаппыз ғой, бомжы деп. Астапыралла. Ашын ашып, керекті-керекті соны. Бір күні қарасам, бір машинаға өзім жалғыз өзім бар. Балалар бармай қойды ма? Мен барсам жаңағы бір машинаға самосолға бір машина консерві төкті. Консерві қанды, кілки, сардин деген баяғы. Уақыт өтіп кеткен ғой. Білмеймін ғой, мен уақыт өтіп кеткен ғой, ондай білмеймін балам ғой. Сол консервіні ауылға бір апта тасыдым. Ешкімге білдіртпей. Агроттың шетінен төге беріп қойды әкеп, қаппенен. Өзім ойлаймын ғой, жеймін деп. Бәрін тасып болғаннан кейін бір күні пышақталдым да, агроттың шетінде барды жаңағы банкінің бірін ашқан, атылды, пах деп атылған кезде. Ана иісті көрсең ғой, ой құдай салмасын. Оны қайтадан бір апта соны ары қарай тасыдым қайтадан мусорға. Расында да. Кішкентай кезіңізден бастап әртіс болыпсыз ғой дегендей. Ойбай, алматы айтпа мен. Сонда баламға білмеймін ғой ананы сұрау өтіп кеткен деген білмеймін ғой. Енді аға кішкентай кезімізде расында да жаңа ойыншық дейміз, оны біз жоқтығынан емес әке шешемізге айтсақ алып береді ғой соны. Бірақ соны әбер деп айтуға болмайтынын түсінеміз де. Өйткені еңбек етіп жатыр, тірліктері бар, жұмыстары бар, көрінген нәрсені әпермейтінін білесің. Ол кезде қазір ғой ананы әпертесіз соны әперіп мынаны бізде баланы жеңіл өмір сүргіземіз өзіміз. Ал қандай бір жаман қылықтардан бойыңызды аулақ алдыңыз? Мен атам айтпай иман болды деп бізге о бастан үйретті. Темекі,
ішімдік, жаңағыдай таза жүру, соны бәрін үйретті. Табиғатты айтып отырсаңыз, сіз таудың ортасында өзен ағып жатқан дейсіз жаңағы. Қасыңызда шахтердің нелері бар, жаңа қаладан тіпті қалаға бармай-ақ қаланың өзі сізге келеді екен жаңа қоқыс ретінде. Талай нәрсе болған екен. Қызық-қызық оқиғалар болған. Ал енді өміріңізде сондай бір есіңізге қалған бір оқиға бар ма? Бір қатты әсер еткен. Шешім қайтыс болғанда қатты әсер етті маған. Енді ол әкем мен шешең барған кезде білмейсің ғой, әкем мен шешең барған кезде бала сияқты жүре бересің. Қалай шешім қайтты, сол кезде маған бір далада қалғандай болдым. Далада қалғандай болып, кәдімгідей бір ешкімі жоқ, бір жетім бала болып қалған сияқты болғанмын. Содан білмеймін, не істерін білмей, шетте бала шаға, алты бала шаға үйде қалды. Бұлардың бәрін асырау керек. Әкем өзі ана шал болып қалған, ол кезде соғыстан қайтқан білесің, кішкене оның несі бар жаңағы. Шахтерде жұмыс істеген оңай емес, денсаулық кетеді. Шаршаған адам, енді не істеймін деп. Мен өзім армиядан жаңа ғана келдім. Мына бала шағаны асырау не мамандық жоқ, не ештеңе жоқ. Сонымен айттым үйдегілерге. Үлкен әпкем бар, әпкем айттым, әпше мен жібердім. Мен бір мамандық алайын, Алматыға барып оқиын. Оқып, кішкене ер жетіп, кішкене оқығаннан кейін бір мамандықтың иесі болып бала шағаны асырайын дедім. Жібердім. Сонда әпкем мені әрең жіберді. Барсаң бар енді, сенің бағыңды байламайын. Соған тырысып, не алып жүріп, әйтеуір эстрада колледж бар біздің, соған келіп түстім ғой бірінші. Соны бітіріп, содан кейін барып жаңағы жезқазғанға барып актер болып, сөйтіп барып үйге барып көмектесе бастадым мен. Сол бір маған бір қатты бір әсер етті, менің шешім қайтыс болған кезде. Мынау балалық шағыңызда енді біз, мен өзім мысалы сізді әзіл сықақ әртіс ретінде ойнағаныңызды көрген кезде, өмірде де сондайсыз. Өнерде қандай болсаңыз, өмірде де сондайсыз. Әңгімеңіз де қызық, сіздің қасыңызда жүріп әңгімелескеннің өзі. Енді балалық шағыңызда сіз одан да бетер жаңағы күйгелек, одан да бетер жаңағы мен ойлаймын жылдам адам болған шығарсыз деп ойлаймын кішкентай кезімізде. Қазір енді сәл уақыт келгеннен кейін барып сәл мынау жылдамдық азайды ғой. Азайды ғой, сал болғаннан кейін азайды. Сонда сіз балалардың ішіндегі мысалы үшін жаңағы жүгіріс ойындарында жарысқан кездерде алдында болдыңыз ба, артында болдыңыз ба? Жоқ, алдында болдым, әрине алдында болдым мен. Ешкімге бой бермейсіз? Мен жаңа айттым ғой, мектепте жаңа кішкене активистер болдым. Жаңағы бірінші май қатарда тұрғанда бірінші тұрдыңыз ба бойыңыз? Жоқ, ол ортасында тұрдым. Мен әкеме түседі, алдымы ма елдің, артымы ма, ортасында жүр. Алдында жүрсің тас дейді, артында жүрсің қамшы дейді, ортасында жүр дейтін, сол сияқты ортасында жүретін тұғым мен. Сонда жаңағы бір оқиға, мен енді бала кезімде біз, сен білесің мана да легенда Семнадцать деген кино болды ғой? Міне Харламов. Харламов тұр ғой. Мен сол матчты өз көзіммен көрдім телевизордан. 72-ші жылы. Ол кезде жаңағы Канадамен көрсеткен кезде. Түнде сағат 3-тің кезінде 4-тің кезінде көрсетеді. Мен көргім соны. Соны мен мақтан көремін де кені. Содан бастап біз мектепте жарысатын болдық. Хоккейден. Хоккейден? Мен ЦСКА болдым. Жаңа мен жолдас балам Олжабай деген бұл Крылья Совет деген бір команда болды. Біреуі Динамо Москва болды, біреуі Динамо Минск болды. Сол матч біткеннен кейін ертесіне бәрін жиналып талдың басына шығып, ағаштардың бәрін қырқып, күлеш қылып, жарыс өткіземіз. Керемет бір жарыс болғандығын. Көрдің бе, спортқа жақын болдық біз. Спорттың қалай несі бар жаңағы, несі бар жаңағы, әсері бар деген сияқты. Иә. Ал енді Мұхамеджан аға, мынау уақыт тауып біздің студиямызға, осы бағдарламаға келгеніңізге мың да бір рахмет. Сахна төрінен көріне беріңіз. Жаңа 40 жылдыққа кездесуге барып келдім дейсіз. Балалық шағыңыздағы достарыңыз аман есен болып, 50 жыл, 60 жыл, 70-80 жылға дейін кездесуге Алла нәсіп етсін дейміз. Аман есен болсын. Үлкен рахмет. Құрметті телекөрермен, бізде қонақта болған Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, тамаша ойын сауық орталығының әртісі Мұхамеджан Мырзакеев мырза. Ал енді біздің балалық шаққа саяхат бағдарламасына арналған уақытымыз тамам. Аман есен кездескенше, қош сау болыңыздар.